Ассалому алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға назар салайық. Қарағандыда еліміздегі алғашқы оқ жасау зауыты бой көтереді. Қорғаныс саласындағы жаңашылдықтың қазақстандықтарға берер пайдасы қандай? Бір жылдан бері созылып келе жатқан экс-премьер Серік Ахметов бастаған бұрынғы мемлекеттік қызметкерлердің ісі қайта қаралды. Апелляциялық сотқа шағымданған азаматтардың көпшілігіне жеңілдік берілсе, кейбіреуіне шығарылған сот шешімі өзгеріссіз қалды. Елімізде жарықтандыру тиімділігін арттыру жөніндегі дисконттық бағдарламасы іске қосылады. Толығырақ бүгінгі топтамада. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда еліміздегі алғашқы оқ жасау зауыты бой көтермек. Аталмыш жоба ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Жаңадан бой көтеретін кәсіпорында жылына 30 миллион оқ шығару жоспарланып отыр. Қазақстанның қорғаныс саласындағы тұңғыш зауыттың құрылысын іске асыруға Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов келді. Оқ жасау зауыты еліміздегі бірегей кәсіпорын баламасы жоқ. Алғаш рет қолға алынған жобаны қаламыздағы Сарыарқа арнайы экономикалық аймақта іске асыру жоспарланып отыр. Аталған аймақ та бекерге таңдалып отырылған жоқ. Себебі мұнда барлық инженерлік жағдайлар жасалған. Дайын өнімдерді еліміздің әр аймағына авто және теміржол көліктерімен тасуға мүмкіндік бар. Құрылыстың жалпы аумағы 26 мыңнан астам шаршы метрді құрайды. Бұл біздің аймақ тұрғындарына аса үлкен сыйлық деп айтуға болады. Аталмыш жобаның жүзеге асуы Қазақстан Республикасының қарулы күштерін заманауи қару-жарақтармен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондықтан баршаңызды осы қуанышты сәтпен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бұл жобаның дайындалуы мен іске асырылуына мұрындық болған Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің бас қолбасшысы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Аталған өндіріс ұзақ мерзімге қару-жарақ өндіретін елдермен теңесуге мүмкіндік береді. Оқ зауыты құрылысының іске асырылу шарасына Қазақстан Республикасы қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов келіп, бірегей кәсіпорынның жұмыс жасауына себеп болды. Айта кету керек, Қазақстанда бұған дейін қару-жарақ шығаратын өндіріс орындары болмаған. Еліміздің қарулы күштерін тиісті оқпен қамтуға отандық шикізаттар қолданылатын болады. Бұл өз тарапында әскери саяси қауіпсіздікті қамтамасыз етпек. Бұл зауытты ашуда Қарағанды облысы бекер таңдап алынған жоқ. Себебі бұл аймақ метал өңдеуге мамандандырылған. Шикізат базасы да осында, зауыт алаңында мүлдем болмаған баллистикалық зертхана жұмыс жасайтын болады. Метал сапасымен дәрілер тексеріледі. Оқ өнімдерін дайындау құрылғысы канадалық компаниядан алынбақ. Қазақстандық оқ жасау зауыты алдыңғы орындағы құралдармен жабдықталатын болады. Өндірістік қуаты да күшті. Жылына 30 миллион оқ шығарылмақ. Технологиялық құрылғылар да барлық стандарттарға сай. Кәсіпорын 2017 жылы ашылады деп күтілуде. Осы арқылы жаңадан 164 жұмыс орнын ашуға мүмкіндік туып отыр. Жүргізілетін монтаж жұмыстарында өндіріс мамандарын оқытуда қарастырылған. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сайлауға дайындық жұмыстары жалғасын табуда. Облыс бойынша 788 сайлау учаскесі өз жұмысын бастады. Сайлау алды кезеңде қоғамдық тәртіпті 2000-ға жуық полиция қызметкері қадағалайтын болады. Бүгінде 353 үгіт насихат өнімдерін тарату орны бекітілді. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков сайлауға дайындық барысындағы сұрақтар жөніндегі қорытынды жиналыс өткізді. Аймақ басшысы жауапты қызметтегілердің есебін тыңдады. Жергілікті полиция қызметінің басшысы Жалғасбай Жақаевтың сөзіне сенсек, әрбір сайлау пунктілері тәртіп сақшыларының жіті назарында. Үгіт насихат кезеңі біткенше үгіт насихат материалдарын тарату шаралары жүргізілуде. Мұнымен қоса полиция қызметкерлерімен күн сайын қосымша қоғамдық тәртіпті жіті қадағалайтын болады. Мұнымен қоса тасқын кезеңі бақылануда. Әрбір сайлау учаскелерінде құтқарушылар жұмыс жасайтын болады. 25 мобильді топ құрылған. Яғни 130-ға тарта адам төтенше жағдай туа қалса жедел қызмет жасайды. Олар барлық техникалық жабдықтар мен жүзу құралдарымен қамтамасыз етілген. Бақылауды өрт қауіпсіздік қызметі де жүргізеді. 27 сайлау учаскесінде тәртіп бұзылды. Олармен тиісті жұмыстар жүргізіліп, жіті бақылауға алынды.
өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау үшін 833 нұсқау жұмыстары өткізілді. Саяси дода кезінде тұрғындарға 30 халыққа қызмет көрсету орталық қызмет етеді. Олар таңғы 7-ден кешкі 9-ға дейін өздіксіз жұмыс жасамақ. Барлық орталықта интернет пен телефон байланысымен жабдықтау жоспарлануда. Қоғамдық көліктер таңғы 6-дан бастап жол жүретін болады. Аймақ басшысы барлық шенеунікке кемшін тұстарды ретке келтіруді тапсырды. Сайлау алды жұмыстар аяқталды деп кейбірі ойлауы мүмкін. Жоқ, олай емес. Барлық әріптестерінен сұрайтыным, бар жағдайды бақылауда ұстаңыздар. Еске сала кетейік, сайлау 20 наурыз күні өтеді. Азаматтар тіркелген жері бойынша сайлау учаскесіне барып дауыс бере алады. Маңызды саяси доданы 608 шетелдік бақылаушы қадағалайтын болады. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық сотының апелляциялық алқасы экс-премьер Серік Ахметов бастаған топтың ісін қайта қарады. Сот Ахметовтың 10 жылға белгіленген жазасын 2 жылға қысқартып, 8 жылға кесті. Оған қоса Қарағанды облысы мен қаланы басқарған осы топтағы басқалардың да жазаларын қысқартты. Апелляциялық сот алқасының алдыңғы отырысында Серік Ахметовтың қорғаушысы бұрынғы премьердің жасаған қателіктерін мойындаған жеткізген. Онда қорғаушы Ахметов өзі облысы басқарған кезінде кеткен қателіктерін мойындап, кейбір келеңсіздіктерге мән бермегенін мәлімдеді. Құқық қорғаушылар экс-премьердің достары мен жақындары 2 миллиард 255 миллион теңге көлемінде айыппұл төлегенін ескерген. Ең бастыларын айтқанда Қанат Мұсаев, Айдос Шәкенов, Бақтыгүл Асқаровтарға тағайындаған арнайы мамандандырылған ауданаралық соттың үкімі өзгеріссіз қалды. Ал Ахметов, Әбдішев, Смағұлов, Телғарин, Қисықов, Ысқақов, Айымбетов, Дәрібеков, Шалтақов, Айтжанов, Мұхаметовтерге шығарған сот шешімі жеңілдетілді. Облыстық апелляциялық сот шешімімен бұрынғы облыс әкімі Бауыржан Әбішевке белгіленген 5 жылды 3 жылға, қала әкімі болған Мейрам Смағұловқа тағайындалған 3 жылды 2 жылға шегерді. Сот Ахметов пен осы екі азаматқа да жазасын жалпы режимде колонияда өтеу және мүлкін тәркілеу үкімін өзгеріссіз қалдырды. Сондай-ақ айыпталушылар мемлекеттік қызметтен 5 жылға дейін шеттетілген. Облыстық апелляциялық сотқа жаза тағайындалған 21 адамның 12-сі қайта шағымданған. До 8 лет. Қылмыстық айып тағылғандарға кейбіреуінің денсаулығы, кейбіреуінің отбасылық жағдайына орай бар жағдайды ескердік. Қорғаушылар сот үкімімен келіспесе, кассациялық жоғарғы сотқа шағымдануына болады. Ал осы топтағы айыпталушылар Ғабит Мұхамбетов пен Айдар Телғарин және Ерлан Қисықовтардың мүліктері тәркіленуі тиіс. Ал Мұхамбетов пен Айтжановтар отбасылық жағдайы мен денсаулығына байланысты уақытша мерзімге босатылды. Атап айтқанда Мұхамбетовтың жұбайы жүкті екендігі анықталып, Айтжановтың келіншегі ауруханаға түскен екен. Жаңабек Нарев, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Біздің арна қосулы болсын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде жарықтандыру тиімділігін арттыру жөніндегі дисконттық бағдарламасы іске қосылады. Бұл туралы баспасөз конференциясында Сырым Нұрғалиев мәлімдеді. Қазақстанда энергиялық тиімді жарықтандыруды ілгерілету жобасының менеджері жарық диодты шамдарды қолданудың тиімділігіне тоқталды. Бағдарлама халыққа жарықты диодты шамдарды қолданудың экономикалық тиімділігі туралы, сондай-ақ жарық диодты технологиялардың қоршаған ортаны қорғаудағы рөлі туралы ақпараттандыруға бағытталған. Жарық диодты шамдар электр энергиясын тұтынуды 70%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік береді екен. Сондай-ақ қыздыру шамдарына қарағанда 15 есе, люминесцентті шамдармен салыстырғанда 3 есеге үнемді. Тағы айта кететін бір жайт, сынап қоспалары жоқ жарық диодты шамдар үнемділігінен бөлек ұзақ пайдалану, экологиялық және қауіпсіздік жағынан да тиімді, дейді мамандар. Бағдарлама Қазақстанның 4 ірі қаласында жүзеге асырылмақ. Аталмыш бағдарлама бірнеше қалаларда жүргізілетін болады. Бұлар Астана, Алматы, Қарағанды және Ақтөбе қаласы. Алдағы уақытта дисконтты бағдарламаны іске қосамыз. Аталмыш купондық жүйе арқылы қала тұрғындары студиот шамдарды 30%-ға дейінгі жеңілдікпен сатып ала алады.
Мамандардың айтуынша, бұл шамдар өндіріс ошақтарын, темір жол бойын, жылыжайлар мен әртүрлі ғимараттарды, ірі қоймаларды, қала көшелерін жарықтандыруға арналған. Пайдалану мерзімі де өте ұзақ. 100 мың сағат немесе 11 жыл бойы үздіксіз жұмыс істейді. Әмбебап шамдардың тиімділігіне тұрғындардың да көздері жетуі қажет. Бұл Қазақстанға өте бір маңызды шаралардың бірі, өйткені энергия ресурстардың өзінің бағалық несі саясатына келсек, ол энергия ресурстарының таусылатын ресурстар болып табылады. Сол үшін біз елді, осы халықты осыны насихаттау арқылы энергия үнемдеу саясатына үйрету болып табылады. Бағдарлама аясында Астана, Алматы, Ақтөбе және Қарағанды тұрғындарына жарық диодты шамдарды Чуколаев купондық сервис арқылы айтарлықтай жеңілдікпен сатып алуға мүмкіндігі беріледі. Бағдарлама ағымдағы жылдың мамыр айының соңына дейін жалғасатын болады. Меруерт Толкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жүк көлігінің жүргізушісі Пичугина көшесіндегі жеке меншік сектордағы 238-ші үйдің жанындағы өз көлігінің көлемін есептемей жылу құбырын қағып кеткен. Судың ағып жатқанын осы ауданның тұрғыны хабарлаған. Қарағанды теплотранзит мекемесінің көмегімен 2 сағаттың ішінде апатты құбыр жөнделді. Жеке меншік мекемелерге де ешқандай кедергі келтірмеген. Тұрғындар да сотқа арызданбайтынын айтқан. Жылу құбырын жөндеуді бастап кеттік, ал құбырды толығымен осы оқиғаға себепкер азамат өзі қалпына келтірмек. Біз қазір негізге құбырды жалғаған соң тұрғындарға ыстық суды жібереміз. Жәннәттің кілті ананың табанының астында. Осындай атаумен шаһарымыздың орталық мешітінде ақ жаулықты аналарымызға арнап дастархан жайылды. Рухани кеште өңіріміздің дәстүрлі әншілері өз өнерлерін көрсетті. Арнайы ұйымдастырылған шараға отбасылы жағдайы төмен 150-ге жуық әйел адам қатысты. Олардың қатарында 7 баланың анасы, алтын алқа иегері Әсемгүл Жақыпова да бар. Көп балалы ана қайырымды азаматтар мен зекет қорына алғысын айтты. Мерекелік жиындарда құрбан айт мерекесінде азық-түлік, ет тағамдармен қамтамасыз етіп отырады екен. Пәтер жалдап тұратын алтын құрсақ ананың ендігі тілегі баспаналы болу. Осындай қолдайтын, қорғайтын азаматтардың арқасында осы Қазақстанымыз көркейіп, өсіп өніп жатыр. Осы алғысымыз шексіз енді. Ислам дінінде анаға деген алғыс өте зор. Аталмыш шарада басты мақсат бала тәрбиесінде маңызды орын алатын аналарымызға құрмет көрсету. Сол арқылы өсіп келе жатқан жас ұрпаққа үлгі-өнеге беру. Сонымен қатар болашақ ана болатын қыздарға дұрыс жол сілтеу. Қыздарымыз иманды болса, әйелдеріміз иманды болса, онда қоғам иманды болады. Қоғам сондай мәдени қоғам жаңағы тәрбиелі қоғам болады, яғни қоғамдық іргесі бүтін болады. Рухани кештің екінші бөлімінде қыз-келіншектер дәріс беретін ұстаздармен өзара сөйлесіп, өздерін мазалап жүрген сұрақтарын қойып, жауаптар алып жатты. Бұл жерде асыл дініміздегі әйел затының рөлі турасында уағыздар айтылды. Игі шараға орталық мешіт имамдары, зекет қорын басшылары мен демеушілер атсалысқан. Айдар Дәуренұлы, Төлеген Рашитов, Арман Нартай, бірінші Қараған телеарнасы. Қылқалам шеберлерінің көркем туындыларының көпшілігі тіршіліктің бастауы әрі сұлулықтың символы арулар тақырыбына арналады. Облыстық бейнелеу мұражайында кәсіби мамандар мен студенттер аталмыш мәселені талқылады. Авторлар көрмеге қойылған шығармаларында ғаламның тұңғиық сырларын ұғындыруға көрсетуге тырысқан. Мамандардың айтуынша, ару ана, ару әйел тақырыбы талай қылқалам шеберлерінің музасын оятып, кейінгі ұрпаққа өлмес мұра қалдырған. Әр шығармада автордың ойлаған арманы мен бай қиялы жатады. Сұлулықтың символын суреттеу үшін шеберлердің бойында терең сезім мен кәсіби қабілет қатар өріліп жатуға жет. Это круглый стол. Бұл дөңгелек үстелде әйел образын сурет өнерінде қалай бейнелеуге болатыны талқыланды. Мұнда студенттер келіп, мамандардың қажетті детальдарды қалай тиімді пайдалануға болатынын үйренді. Көрмеге қойылған суреттерде авторлардың өзіндік қолтаңбасы анық байқалған. Елизавета Субботина 7 жылдан бері суретпен айналысады. Бүгінде экономика және статистика колледжінде дизайнерлік оқиды. Студенттер бұл кездесуден өздеріне үлкен тәжірибе жинап қайтты. Мұндай көрмелер біздің өнерімізді шыңдайды. Бұл жерде кәсіби шеберлердің қолынан шыққан түрлі суреттерді көріп тамсандық.
Дөңгелек үстелге қатысушылар арулар тақырыбын жан-жақты тұрғыда қарастырды. Батыр ана, еңбекқор әйел, сұлу да ғажайып бейне, әр шығарманың өзіндік ерекшелігі жеткілікті дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Гиппократ емханасы тұрғындар үшін ашық есік күнін өткізуді жалғастыруда. Дәстүрге дендеп енген шара бұл жолы нәзік жандылардың денсаулығына бағытталды. Бүгінгі күні дәрігер көмегіне жүгінгендердің саны аз болмады. Оларға тегін медициналық кеңес беріліп, ем-дом қабылдауға 20% жеңілдік жасалды. Бұған дейін қала тұрғындарына арнап бірнеше рет ашық есік күнін өткізген емхана бұл жолы да дәстүрден жаңылмады. Әдеттегідей қарағандылықтар гинеколог мамандардың кеңесін тегін тыңдау мүмкіндігіне ие болды. Марина Кашуба ашық есік күнінде қандай маманнан қабылдайтынын әлеуметтік желіде оқып білген. Өзімен бірге қарт анасын да ерте келген Марина бұндай тиімді шаралар жиі өткізіліп тұрса екен дейді. Акция жиі өткізілсе екен деймін. Қарап отырсам, келушілер саны өте көп екен. Бұл дәрігер біліктілігінің де маңыздылығын білдіреді. Барлығының айтар алғысы шексіз. Мен нағыз білікті мамандарға қаралғаныма қуаныштымын. Біраздан бері мені мазалап жүрген жайттардың себебін білдім. Таңғы сағат 9-дан басталып 4-ке дейін жалғасқан шарада дәрігер мамандардың кеңесіне жүгінгісі келгендердің санында шек болмады. Тұрғындар дәрігерлерден өздерін мазалап жүрген жайттармен бөлісті. Ал гинеколог мамандар оларға ем-дом тағайындап, аурудың алдын алу керектігін ескертті. Жатыр мойыншығы ішкі ағзаға орналасқандықтан ол көзге көрінбейді. Өкініштісі сол, әйел адамдар гинекологиялық ауруларды елеп ескере бермейді. Кейде тіпті ауруы асқынған жағдайда келетіндер де бар. Сондықтан менің қыз келіншектерге айтарым, бірінші кезекте дәрігер көмегіне жүгіну қажет. Уақытты созып жүрудің қажеті жоқ. Бұл өте шетін мәселе. Ашық есік күні тегін кеңес алған емделушілерге бұдан әрі қарайғы тексерілуге 20% жеңілдік жасалды. Бұл Гиппократ емханасындағы ашық есік күнінің соңғы күні емес. Әртүрлі сала мамандары жыл бойына жергілікті тұрғындар үшін осындай ілкімді шараларды өткізіп тұрмақ. Барлық тұрғындар денсаулықтары бойынша өздерін толғандырған сауалдардың жауабын алатын болады. Меруерт Балкиева, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және жаңалықтарымыздың соңында спорт сүйер қауымның назарына. Баскетболдан ВТБ біріккен лигасында өнер көрсетіп жатқан Астана клубы Қарағандыда Санкт-Петербургтік «Зенит» командасын қабылдайды. Ойын 16 наурыз күні жастар спорт кешенінде сағат 19:00-де өтеді. Айта кету керек, елордалық ұжым аталған халықаралық турнирге қатысып жатқан жалғыз азиялық клуб. Арнамыздың тілшілер дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.